Әлемде 2008 жылғы қаржы дағдарысынан кейін миллиардерлердің саны екі есе артты. Бұл турасында Оксфам қайырымдылық ұйымының баяндамасында айтылған. Құжатқа сүйенсек, қазір дүниежүзі бойынша 1645 адамның миллиардтаған қаржысы бар. Ал ең ауқатты 85 адамның жалпы байлығы 2 триллионға жуықтап қалған. Бұл ақша планетамыздағы ең кедей 3,6 миллиард адамның ортақ табысына пара-пар. Яғни әлем қазынасы аз ғана адамдардың қолына шоғырланған. Баяндамаға жүгінсек, бұл үрдіс жалғасады. Берсе, теңсіздік деңгейі үлкен елдердің саяси және әлеуметтік тұрақтылығына қауіп төндіруі мүмкін. Соңғы 30 жылда байлар мен кедейлер арасындағы алшақтық күрт артты. Ал қаржы дағдарысынан кейін миллиардерлердің саны тіптен көбейген. Мәселені бұлай қалдыруға болмайды. Кейбір жерлерде тұрғындар үшін жөні түзу мектеп, электр жарығы тіптен ауыз су тапшы. Кедейлер кедейленіп, ал байлар одан сайын байып жатыр. Бұл нағыз трагедия.